Қоқыс жәшігіндегі жанай лақтырылған қағаз, болмаса ормандардағы серуендеуден кейін қалған консерві қалбыры, немесе пластик бөтелке, жүріп бара жатып тастай салынған сағыз. Сіз бұдан кейін осы қоқысқа не болатынын ойлап көрдіңіз бе? Қағаз жаңбыр астында қалуы мүмкін, кейін кебет, тағы да суланады, осылайша қайталана береді де, ең соңында ыдырайды. Дегенмен толық ыдырау үшін 5 жыл қажет. Консерва қалбырда әуелі тот басады, темір жұқарғыш сынғыш күйге өтеді, ақырында толық ыдырап тынады. Бірақ 2 ғасырдан кейін. Ал лақтырылған пластик бөтелке 500 жылдан кейін ыдырайды. Сондай-ақ пластик бұл уақыт ішінде ауаға, топыраққа және суға зиянды заттарды бөліп шығарып отырады. Сағыз қауіпсіз, елеусіз нәрсе болып көрінуі мүмкін. Ол ыстық күн астында 1 айдай, қоңыр салқын жерде 100 жылдан артық уақыт сақталуы мүмкін. Мұндай мысалдарды мыңдап, миллиондап келтіруге болады. Біздің бабаларымыз осы әлемді біз үшін сақтаған. Егер қарапайым қағидаларды сақтап, табиғатты аялай білсек, біздің ұрпақтарымыз да әсем де гүлденген жерде өмір сүреді.